Сегодня Международный день дарения книг. Почему важно дарить книги? Почему важно любить книги? Книги надо читать с первых дней рождения ребенка. Мама или иное ухаживающее лицо за новорожденным ежедневно должна читать книгу не менее 15 минут. Чтение книг формирует у ребенка развитие нервных клеток, так называемых межнейронных связей. То есть это лежит в основе формирования его эмоций, памяти, логики. И сегодня, в Международный день дарения книг, я дарю в библиотеке Высшего медицинского колледжа 71 книгу. Это медицинская и художественная литература. В целом библиотечном фонде колледжа свыше 37 тысяч книг. Предлагаю всем сотрудникам, преподавателям колледжа, студентам присоединиться к данной акции дарения книг. Және де ол тек қана ғашықтар күні ғана емес, ол халықаралық бір-біріне кітап сыйлау күні болып жарияланған болатын. Бұл кітап ең алғаш рет 2012 жылы Эми Брамурдың бастауымен осы халықаралық деңгейге дейін жеткен болатын. Бұл осы мейрамның шығу тарихы да өте ерекше болып табылады. Бұл мейрамның шығу тарихын айта кететін болсақ, осы Эми Брамур ол ең алдымен ол осы әлеуметтік желіні белсенді қолданушы, блогер және үш баланың анасы болып табылады. Және де бір күні осы оның ұлы өзінің анасына келіп сұрақ қояды. Неге осы адамдар бір-біріне себепсіз кітап сыйлайтын күн жоқ деген сұрақ қойған болатын. Ол сұрақтың жауабын таба алмаған Эми осы күнді кітап сыйлау күні деп жариялап, оны әлеуметтік желі арқылы осы таратқан болатын. Нәтижесінде ол мейрам халықаралық деңгейге жетіп, және де әлеуметтік желіде осы адамдардың бір-біріне осы кітап сыйлағанын байқаған болатын. Және де өзіміз білетіндей, осы мейрамның арқасында кітап оқырмандар көбейді, және де оның халықаралық деңгейге жетуі ол ең алдымен үлкен жетістік болып табылады. Және де құрметті достар, бір-бірімізге кітап сыйлайық, және де бұл мейрамның дамуына атсалысайық.